Қостанай облысында тауарлы балық өсірумен айналысатын шаруашылықтар субсидия сұрайды. Кәсіпкерлердің есебінше саланы дамытуға 61 миллион теңге керек. Бірақ қаржылай қолдауға қол жеткізу әзірге мүмкін болмай тұр. Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз қаузап көрді. Мына бір балық тәлімбағы 2 жыл жұмыс істейді. Бұл жерде сек және албырт тұқымдар басып шығарылады. Жоба құны 70 миллион теңге, оның бір бөлігі республикалық бюджеттен қайтарылды. Ал жергілікті қазынадан жемазық балық өсіру материалы мен дәрі-дәрмек шығындары өтелуі тиіс. Жіберген өтінім қабылданбайды, ақша жоқ дейді. Біз бүкіл құжатты жинап бердік, бірақ қолдау болмай тұр. Өңірде 2 жыл бұрын небәрі 4 ақ тауарлы балық шаруашылығы болған, қазір 55-ке жетті. Облыста осы саланы дамытудың бағдарламасы қабылданғаннан кейін кәсіпкерлер де тартылды. Бәрі қаржылай қолдауға сеніп келген. Бұл бағдарламаға кәсіпкерлер сене бастады. Көлдерді жалға алып, кенже қалған балық шаруашылығын дамыта бастады. Өткен жылы 7 миллион теңгеге өтінімдер қабылданды. Оның 6,19 миллион теңгесі жергілікті бюджеттен төленді. Биыл субсидия сомасы 10 есеге артты. Шығынның бір бөлігін өтеу үшін кәсіпкерлер 2 рет өтінім берген, бірақ нәтижесіз. Облыстық бюджеттен 61 миллион теңге бөлу қажеттілігі бар, бірақ ол бекітілмеген. Сол себепті өтінімдерді қабылдай алмай отырмыз. Басқарма қызметкерлері субсидияны алуға жыл соңына дейін уақыт бар дейді. Қазір олар бюджеттік өтінім толтырып жатыр, ал тауарлы балық шаруашылықтарынан 200 тонна өнім тосып отыр. Жергілікті билік өкілдері қайта өңдеу жобаларында қолдауға дайын. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Наталья Строкова, Ермек Мухамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.